Армысыздар құрметті көрермендер, эфирде әдеттегідей Айбын әскери патриоттық бағдарламасы сіздермен біргемен Мазияр Төлеген. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріміз. Шекарашылар үстіміздегі жылдың бірінші жарты жылдығында атқарған жұмыстарын қорытындылады. Ұлттық ұландарымыз ішкі істер органдарымен бірлесіп қоғамдық тәртіпті қадағалауда. Шекара қызмет академиясының табалдырығын жаңа атқарған курсанттар жауға тойтарыс беру әдістерін үйренуде. Сарбаздардың сәлем хаттары мен құттықтауларын әдеттегідей хатқожын айдарынан тамашалаңыздар. Шекарашылар үстіміздегі жылдың бірінші жарты жылдығында атқарған жұмыстарын қорытындылады. Осыған орай Шығыс өңірлік басқармасы бастығының орынбасары біздің журналистердің сауалдарына жауап берді. Соңғы жылдары әскери қызметшілердің әлеуметтік жағдайын көтеруге ден қойылып келеді. Бірінші кезекте тұрғын үй мәселесі алаңдататыны сөзсіз. Бұл түйткіл жоғарыда шешімін табады деп күтілуде. Дәлірек 2015-2017 жылдар аралығында шекарашыларға арналып пәтерлер салынбақ. Қазіргі таңда еңбек өтілі 10 жылға толмаған шекара қызметкерлеріне жалдамалы пәтер ақысы мемлекет тарапынан төленуде. Келесі жылға да біздің шекара қызметі директорының басшылығымен келесі жылға үлкен бір жоспар жасалынған. Сол жоспар бойынша шекара заставаларында қосымша жаңағы жатақханалар салу, келісімшарт қызметкерлерге арнап қосымша жаңа қызметтік үйлер салу жоспарда бар. Әскерилердің денсаулығы да басты назарда. Олар жыл сайын әскери госпитальда толық тексеруден өтеді. Ал жергілікті емханаларда дәрігерлер қабылдауына кезектен тыс кіруге мүмкіндік жасалған. Шекарада орналасқан ауыл тұрғындары мен шекарашылар арасында тығыз қарым-қатынас орнаған. 2014 жылдың алғашқы жарты жылдығында шекара тәртібін бұзу дәлелімен тіркелген 26 қылмыстың жартысынан көбі жергілікті халықтың атсалысуымен ашылған. Шекарашыларға деген сенім әрқашан жоғары. Жаңағы жергілікті халықтың біз де шекарашылар жергілікті халықтарға әрқашан сенеміз. Бұл істер өйткені сол жердің тұрғылықты жаңағы тұрғыны болғаннан кейін ол кісілер бөтен адам келсе, бөтен адам жүретін болса, әрқайсысы оны таниды, танымайтын адамы болса келіп сол біздің шекарашыларға айтады. Шекарада қызмет ететін әскерилердің дені шекаралық аймақтардың азаматтары. Оған себеп те бар. Шекара қызметі басшылығы шекарашының жас досы деп аталатын жасөспірімдер клубының жұмысын тоқтатқан емес. Бұл бір күнде, екі күнде шыққан жаңағы жоспар емес. Бұл шекарашылар пайда болғаннан бері ақырғы енді 50-60 жыл деп айтсақ, жаңағы қателеспейтін шығармыз, 50-60 жыл бойы жүргізіліп келе жатқан жұмыс. Өйткені мемлекеттік шекараны тек қана шекарашылар жаңағы күзетпейді, мемлекеттік шекараны мүмкін халық күзетеміз. Ал халықтың ішіндегі жаңағы біздің өсіп келе жатқан жас шекарашылар бар. Шекарашының жас досы клубы жеткіншектердің отансүйгіштік рухын арттыруда үлкен рөл атқарады. Өз өңірінің өмірімен етене таныс өрендер клуб жұмыстарының арқасында шекарашы болуға талпынатыны ақиқат, деді полковник. Өзімізбен бірге шекара нарядтарына шығаруға тырысамыз. Сонан кейін сол жастардың ішінен әрқашанда шекарашылар шығады. Қазір енді мынау офицер болып отқан балдардың барлығы қарасаңыздар, бұл шекарадан алыс тұратын балдар емес, барлығы сол шекараға жақын жерде тұратын балдар. Сарбаздарымыз мемлекет шекарасының мызғымас беріктігін қамтамасыз етуге саққадай сай тұрса, ел тыныштығы сенімді болды. Олар жылдар бойғы нәтижелерін одан әрі арттыру үшін кірпік қақпай еңбек етуде. Шекара қызмет академиясының курсанттары теориялық білімдерін ерекше әдіспен шыңдайды. Ұстаздар заман ағымынан қалыспай әлемдік стандартқа сай білім беруді бірінші орынға қояды. Сондықтан болар, елімізде әскери саладағы сауаттылық деңгейі дамыған елдерден кем түспейді. Тақырыпты Балғын Әділбаева жалғастырады. Айбын бағдарламасының түсіру тобы шекара қызметі академиясына барғанда курсанттар әскери психология пәнінен емтихан тапсыруда екен. Емтиханды академияның психология пәні оқытушылары мен Шығыс аймақтық басқармасының өкілі қабылдады. Тыңдаушылардың жауаптары нақты, кейбір қосымша сұрақтарға толығымен жауаптарын беріп жатыр. Шекараны шегендейтін болашақ офицерлерге жантану ғылымы не үшін керек демеңіз. Себебі психологияның нағыз айқасқан тұсы осы әскерде. Әскери психология арқылы әскери қызметшілердің қызығушылығын,
мінезін және темпераментін анықтап, санасы мен эмоциясына зер салады. Офицер арнайы пәннен оқығандарын жеке құрамның ерік жігерін тәрбиелеу барысында қолданады. Әскери психология негіздері біздің негізгі қызметтік әрекеттерде мемлекет шекараны күзету бойынша өте керекті ғылым. Сондықтан біздің тыңдаушылар осы оқу орында білімдерін нақты алып жатыр. Жеті жұрттың тілін біл, жеті түрлі ғылым біл демекші, шекарашы курсанттар тіл білуге басымдық береді. Академия шет тілдерін оқытатын арнайы лингафонды кабинеттермен жабдықталған. Шет тілін білу шекарашылар үшін маңызды дейді ағылшын тілінің пәнінің оқытушысы майор Әсел Қожахметова. Осы шекара академиямызда курсанттардың білім деңгейі ағылшын тілінен өте үздік біледі, өте жоғары біледі. Өйткені курсанттармен көптеген сағаттар, көптеген сабақтар өтіледі. Олар өз деңгейлерін көтеру мақсатында әртүрлі сайыстарға қатысады, ғылыми жұмыстарға, ғылыми жобаларға қатысады. Ұстаздар курсанттардың білім деңгейін көтеру мақсатында түрлі әдістесілдерді қолданады. Отандық мамандардың әдістемелік оқулықтарымен қоса шетелдік озық тәжірибесіне де арқа сүйейді. Осы орайда академия қабырғасында тілді жетік білетін курсанттардың шетелде білім алуларына мүмкіндік бар ма деген сауал туындады. Өкінішке орай осы сұрақ әлі қарастырылуда, бірақ даңғы моменттеміз ондай курсанттарымыз әлі шығып көрмепті. Ал курсанттардың шекара қызмет академиясын таңдауына бірден бір себеп академияның бай тарихы. Ұлы Отан соғысы кезінде осы Қазақстанның көп батырлары осы біздің шекара академиясында оқып бітірген. Және де сондай сол патриоттық сезіммен мен осы шекара академиясына түстім. Және де басқа да үлкен ағаларым, және де аталарым, көптеген туыстарым осы әскери мамандықты таңдаған болатын. Ертеңгі отан сақшылары академияда осылай білім алуда. Өз мамандығының майталмандарын қанаттандырған білім ордасынан әлі де талай-талай білікті офицерлер шығатыны сөзсіз. Құрметті көрермендер, құрметті отан қорғаушылар, жақындарыңызға ыстық сәлем, құттықтаулар жолдайтын уақыт та келді. Эфирде хат қожын айдары, ендеше редакциямызға келіп түскен хат-хабарларға кезек берейік. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, дәл қазір эфирде Айбын бағдарламасының хат қоржын айдары. Сіздермен бірге мен Гүлназ Рахимова. Алғашқы хат 75-52 әскери бөлімінде өзінің жауынгерлік міндетін атқарып жүрген Ерха Даниил ерін алған. Оны 25-ші тамызда болатын туған күнмен ата-анасы құттықтайды. Даниилге ұзақ ғұмыр, денсаулық, қажымас қайрат таудай талап тілейміз. Сенің ортамызға келуіңді асыға күтудеміз делінген құттықтаушылар ата-анасы Александр, Светлана. Қоржынымыздағы келесі хат 65-06 әскери бөлімінің сарбазы Бекен Бейбарысқа арналады. Оны 23 тамызда болған туған күнімен ата-анасы құттықтайды. Баламызға әлемдегі бар жақсылықты тілей отырып, жауынгерлік міндетін адал атқарып келуіне тілектеспіз. Ізгі ниетпен Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданы Тоқтамыс ауылынан ата-анасы. Қатардағы жауынгер Дархан, Жезқазған қаласында тұратын анасы Әсемгүл Меркутованы 24 тамыздағы туған күнімен құттықтайды. Анам, 49 жасың құтты болсын, өзіңе зор денсаулық, ғұмырлы өмір, әрқашан жүзіңнен күлкі кетпесін деп хат жолдапты ұлыңыз Дархан. Келесі хат Қатардағы жауынгер Айсұлтан Ермекке жолданған. Оны 23 тамызда болған туған күнімен туған туыстары құттықтайды. Балам, саған қуаныш пен молшылық тілейміз, ең бастысы денсаулығым мықты болсын деп хат жолдапты Семей қаласынан ата-анасы Айсұлтан Манара және інілері Нұрбек пен Нұрислам. Қатардағы жауынгер ұлымыз Бегенешев Дәуірді 26 тамызда болатын туған күнімен құттықтаймыз. Дәуірге зор денсаулық, ашық аспан, алға қойған мақсатына жетуіне тілектеспіз деп хат жолдапты ата-анасы Ақылас пен Жанар. Бұл біздің бүгіндікке қойған соңғы хатымыз. Құрметті хат жолдаушылар, ыстық сәлемдеріңіз бен құттықтауларыңызды дәл қазір экранда көрсетіліп тұрған пошта мекен жайына жіберіңіздер. Толығырақ ақпаратты хабар арнасы сайтындағы Айбын бағдарламасының парақшасынан біле аласыздар. Сіздермен болған Гүлназ Рахимова, амандықпен жолығайық. Өскелең ұрпақтың бойына қазақстандық патриотизмді сіңірудің жолдары қандай? Бұл мақсатта қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Осы сауалдарға жауапты астаналық тілшіміз деп көрді.
Патриотизмге балаларды жастайынан баулу керек. Еліміздің бас қорғаныс ведомствосы жас ұрпақты әскери патриоттық тұрғыда тәрбиелеуде ауқымды жұмыстар атқаруда. Іс жүзінде бұл қалай жүргізіледі? Айбын бағдарламасының журналистері бұған таяуда Астанада еліміздің бас әскери идеологымен сұхбаттасу барысында көз жеткізді. По поручению главы государства мы создаем... Елбасының тапсырмасымен, біз әскери техникалық мектептер жанынан әскери патриоттық тәрбие беру орталықтарын ашамыз. Өткен жылы біз бұл жұмысты бастадық. Қазір сәтті жалғасын табуда. Қазіргі таңда республика бойынша көрсеткіштер мынадай. 15 әскери техникалық мектептің төртеуінде жастарға әскери патриоттық тәрбие беру орталықтары ашылған. Олар аймақтардағы барлық аула клубтарын үйлестіреді. Сондай-ақ орталық ішінен әскери патриоттық үйірмелер ашылады. Оған кез келген жасөспірім қатыса алады. Өз кезегінде барлық орталықтар Қорғаныс министрлігінің әскери техникалық мектептері тарапынан үйлестірілетін болады. Мы в этом году создали... Биыл біз Қорғаныс министрлігі, жас армияшылар штабы және жергілікті атқарушы органдар тарапынан үш жақты меморандумға қол қойылуына себепші болдық. Қазір біз осы меморандумды орындауға кірістік. Оның бір тармағы жастарға әскери патриоттық тәрбие беру орталықтарына материалдық көмек беру. Офицер идеологтар мен тәрбиешілер тарапынан мектептердегі алғашқы әскери дайындық сапасын көтеруге де ден қойылуда. Өйткені ол өскелең ұрпақты әскери патриоттық тұрғыдан тәрбиелеудің бірден бір жолы. Кеше ғана менің төрағалығымен бас прокуратура ғимаратында бас әскери прокуратура басшылығы және парламент мәжілісінің депутаты генерал-лейтенант Абай Тасболатовпен бірлескен селекторлық кеңес өтті. Біз білім және ғылым министрлігінің мектептік білім департаментінің басшысын, тәрбие әлеуметтік құқықтық жұмыстар басқармасының басшыларын шақырып, алғашқы әскери дайындық жетекшілерінің мәртебесін және жалақыларын көтеру мәселесін қозғадық. Соңғы уақытта біздің мемлекетімізде әскери әуендер фестивалі белсенді өткізілуде. Бүгінде олар кез келген азаматқа қолжетімді. Егер бұрындары Жас Ұлан фестиваліне тек әскерилер қатысса, биылғы жылы азаматтық қызметшілер де қатысады. Мәселен, әскери патриоттық клубтар мен жастар қозғалысының мүшелері. Лучшие из лучших будут участвовать у нас. Үздіктердің үздігі Астанадағы соңғы кезеңге қатысады. Содан соң Конституция күніне орайластырған гала-концертте өнер көрсетеді. Биыл елімізде алғаш рет әскери әндер халықаралық радиофестивалі өтеді. Оған тек қана Қазақстан азаматтары ғана қатыспайды. Ай сайын арнаулы комиссия әндерді тыңдайды. Ал тұрғындар СМС хаттар арқылы үздіктерге дауыс береді. Қорғаныс министрлігінің идеологиялық жұмыстар жөніндегі департаменті атқарып жатқан шаралар жастарды қазақстандық патриотизмге тәрбиелеп қана қоймай, нақты нәтижеде шығаруда. Айталық, әскери патриоттық үйірмелер мен аула клубтары тәрбиеленушілерінің 20% соңында жоғары әскери оқу орындарына құжат тапсырады. Ұлттық ұланның оңтүстік өңірлік қолбасшылығына қарасты 55-71 әскери бөлімі қоғамдық тәртіпті қадағалауда. 800-ден астам сарбаз күн сайын Алматы көшелерінде ішкі істер органдарымен бірлесіп патрульдік қызмет атқарып жүр. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Күн сайын патрульді қызметке шығар алдында жауынгерлік есеп жүргізіледі. Қоғамдық тәртіпті күзететін әскери жасақтың жұмысы талқыланады. Сонымен қатар кешегі атқарылған қызметтің қорытындысы шығарылады. Яғни мынау біздің жауынгерлер жауынгерлік есептен кейін және оқу сабағы болады. Оқу сабағында және қойын қолтық ұрыстарын топ-топқа бөлініп, өздерінің әдістерін және қолданады. Қойын қолтық ұрысына осы 20 минуттай уақыт кетеді. 20 минутта кәзі өзінің 10 минуттан бөлініп, топ-топқа бөлінеді. Жауынгерлік қызметте қоян-қолтық ұрыс тәсілдері тәртіп бұзушылықпен күресу үшін қажет. Осы әдістен кейін адамды, яғни тәртіп бұзушыны сыртқы суреттеме бойынша тану мүмкіндігін арттыруға бағытталған жаттығулар жүргізіледі. Бұл жаттығу ішкі істер органдарымен бірлесе атқарылады. Ал әскери жасақтың бастықтары мен патрульдік топтардың басшылары нұсқаулық жүргізулері керек. Ол жауынгерлік қызметте тарату деп аталады. Әскери жасақ бастықтары топ басшыларының сырт келбетінен бастап, қызмет барысында қолданатын құжаттарына дейін тексереді. Осы жаттығулармен тексеріс аяқталғаннан кейін ғана сарбаздар қызметке кіріседі. Оларды арнайы көліктермен қаланың әр ауданындағы нысандарға жеткізеді. Жұмыс барысында патрульдік топ көшеде тәртіп бұзған немесе күдік туғызған адамдарды тоқтатып, құжаттарын тексеруге құқылы. Мына жағдайды алатын болсақ, жаңағы 330-шы бап болып есептеледі. Бұл Қазақстан Республикасының әкімшілік құқықтық бұзушылығы болып есептеледі. Бұндай жағдайлар қоғамдық орында және семіз шағу, мусор лақтыру, ұсақ бұзушылық болып есептеледі.
Бундай баппен биз азаматтыны егер сайтын жағдайда 3 күндей қамап ескертіп қамап қоймаса біз құқықтымыз. Патрульдік қызмет атқару кезінде әскери топ басшысының арнайы құрал жабдықтары болады. Бұл құралдар тәртіп бұзушыны ұстауда таптырмайтын дүние десе де болады. Экипировкасына кіретін ол бірінші палка резиновая дейді, ПР-73. Бұл жаңа егер әскери наряд бастығына шабуыл қолданған кезде, сол шабуылды атрадетеміз ПР-73-мен. Радиостанция бізге, мысалы жаңағы РОВД-дан ориентировкалары береді. Осындай там азамат, осындай бұл қымыс жасады, соң белгілерін береді. Бүкен бізді нарушник болып, ұстаған азамат осымен ұстап, жаңа РОВД-ға жеткіземіз. Сонымен қатар міндетті түрде алғашқы көмек көрсету құралдары мен әскери топ басшысының құжаттамасы болуы керек. Және әскери топ бастығының қобдишасында фонарик болады, 3 фонарик. Ол 2 қызыл және 1 ақ фонарик. Түнде қызмет атқарған кезде жақсы көру үшін жан-жаққа қарап сүйдет. Ал 2 қызыл жол ережесін сақтау үшін берілген. Патрульдік топ күннің ыстығы мен қыстың суығына қарамай, ел тыныштығын сақтауда аянбай қызмет етеді. Олардың жұмыстары түн ортасына дейін жалғасады. Міндеттерін орындап болғаннан кейін, ішкі істер бөліміне барып, күн қорытындысын шығарады, содан кейін ғана әскери бөлімдеріне жеткізіледі. Әскери білім тақырыбы қашанда өзекті. Біздің тілшіміз осы аптада Алматыдағы радиоэлектроника және байланыс институты курсанттарының сабаққа дайындық барысымен танысып қайтты. Радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтын құру 2001 жылы қолға алынды. Басында Азаматтық авиация академиясының әскери факультеті негізінде құрылған. Алайда қазіргі күні білікті мамандар дайындайтын жоғары оқу орны саналады. Мен радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтының 2-ші курс курсантымын. Бұл жоғарғы оқу орны Орта Азияда, Қазақстанда ғана емес, Орта Азиядағы жоғарғы байланысшыларды дайындайтын жоғары оқу орындардың бірі болып табылады. Бұл мамандықта жүріп біз не алдық? Бұл мамандықта жүріп біз саналы тәрбие, мықты тәртіп және жоғарғы дәрежедегі білімді алып жатырмыз. Бұл жоғарғы оқу орнында сабақ 2 тілде жүреді. Институтта білім алуға қажетті материалдық база, яғни тамаша аудиториялар, зертханалық әдіскерлік және жаңа технологиялармен жабдықталған кабинеттер бар. Біз таңертең 9-дан 1:30-ға шейін сабақ оқитын болсақ, сағат 3-тен 6-ға дейін осы практикалық жұмыстарды сол 3 сағаттың ішінде орындаймыз. Біздің қазіргі таңдағы осы радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтындағы бірден бір барлығы стандарттық жағдайға сай жасалған. Курсанттардың уақыты зая кетпейді, олардың әрбір минуты күн тәртібіне сай жоспарланған. Әр жаттығуға курсанттар тыңғылықты дайындалады. Себебі олардың барлығы дерлік нормативпен белгіленген. Автоматты шашу және жинау бойынша 2 түрлі нормативтер белгіленген. Норматив 12 уақыт көрсеткіші өте жақсы, 13 секунд жақсы, 14 секунд қанағат, 17 секунд. Норматив 13 жинау уақыт көрсеткіші өте жақсы, 25 секунд жақсы, 26 секунд қанағат, 30 секунд. Сонымен қатар курсанттардың алғырлығы мен дәлдігін айқындауға бағытталған жаттығулар жүргізіледі. Ол Макаров тапаншасы мен нысанаға дәл тигізгеніне қарай балдық жүйемен бағаланады. Күнделікті сабақта оқу жаттығу өткізіледі. Макаров тапаншасы мен әр курсантқа шоқтан беріледі. Әр курсант жеке бағаланады. Нысананың ара қашықтығы 25 метр. Өте жақсы 25 балл, жақсы 21 балл, қанағат 18, одан да басқа курсанттармен атыс дайындықтары әр түрлі 12-13 нормативтік ату жаттығысына орындалады. Бүгінгі сабақта аптасына 2 рет өткізеді ату жаттығу Макаров тапаншасымен. Радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтының алға қойған мақсаты – білікті мамандар даярлап шығару. Бұл жоғары оқу орнынан әскери бөлімдерді басқаратын офицерлер қанаттанып шығады. Қазіргі көріп отқандарыңыз, курсанттардың өтіп отқандары, бұл номері 27-ші бірыңғай кедергілерден өту жаттығулары.
бұл курсанттардың стенадан секіру деген сияқты, туннелдерден өту деген сияқты. Институт қабырғасында үнемі түрлі спорттық жарыстар өткізіледі. Осы жоғары оқу орны әскери қызметшілер арасында өтетін Қазақстан біріншілігінде алдыңғы орындарға ие болуда. Бұл жарыстарға курсанттар спорт секцияларында дайындалады. Спорттық тренажер залына сағат кешкі 6-дан кешкі 8-ге шейін дайындаламыз. Бос уақытымызда, сабақтан тыс уақытында келіп, осында әрбір қалаған курсант келіп дайындалады. Бірақ бұнда көбінесе жаңағы осы институттың құрамасына кіретін спортшылар, курсанттар ғана дайындалады. Радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтында курсанттар 5 жыл білім алады. Оқу орнын тәмамдаған әрбір түлекке лейтенант лауазымы беріледі. Ал енді әдеттегідей қорғаныс өнеркәсіптік кешен айдары, қорғаныс саласындағы жаңа технологиялар мен соңғы жетістіктерден, сондай-ақ жаңа қару-жарақ түрлерінен хабардар болғыңыз келсе, алдағы бейнематериалымызға мұқият назар аударыңыз. Қорғаныс өнеркәсіптік кешен айдары Алматы энергосервис компаниясының қолдауымен дайындалған. Жапония үкіметі 2-1 эскадралық минатасушыны құрастыру бағдарламасын мақұлдады. Ол Эйгис көп мақсатты жауынгерлік ақпараттық басқару жүйесімен жабдықталған. Кемелердің құрылысына 300 миллион иен жұмсау жоспарлануда. Бұл шамамен 2,19 миллиард доллар. Алғашқы минатасушының негізі 2015 жылы, ал екіншісінікі 2016 жылы қаланбақ. Жапония теңіз қорғаныс күштерін жаңарту бағдарламасы шеңберінде Эйгис жүйесіндегі минатасушылардың санын 2020 жылға қарай 8 данаға жеткізуді қарастырған. Аталмыш кемелердің барлығы да зымыран тосқауышылармен қаруланған. Қытай көлік құрастыру корпорациясы Наринка жер үстіндегі роботтарды құрастырумен айналысатын зерттеу орталығын ашты. Болашақта ол Қытай халықтық азат ету армиясының қару-жарағына енгізіледі. Кәсіпорын жасап шығарған техника экспортқа да шығарылады. Зерттеу орталығы шетелдік құрастыру бюроларымен өзара байланыс орнату туралы келісім жасаспақ. Дәлірек Германия, Ресей, Финляндия компаниялары хақында болып отыр. Мамандар есебінше Қытайға американдықтар өніммен текетіресе алатын жерүсті роботтар технологиясын жасау үшін кемінде 5 жыл қажет. Соңғы бірнеше жылда Қытай үкіметі түрлі бағыттағы қашықтықтан басқару жүйесін жасауға жіті көңіл бөліп келеді. Әсіресе ұшқырсыз ұшу аппараттары назарға алынған. Ресей қорғаныс министрлігі тозығы жеткен Ил-38 ұшағының орнына қайыққа қарсы ұшақ жасап шығаруға тендер жариялады. Заманауи әуе кемесі Арктиканы көрсетеді. Тендерге Ту-214, А-42 және Б-200 базасында жасалған ұшақтар қабылданады. Ескірген үлгілерін таяу уақытта қолданыстан шығармақ. Қазіргі таңда Ресей әскери ұшқыштарының қару-жарақ құрамында құны 14 миллиард рубль тұратын 8 бірдей Б-200 су жаңа амфибиялық, яғни құрлықта да суда да жүре беретін ұшақтар бар. Олар биылдан бастап 2016 жылға дейінгі аралықта жеткізіледі. Әскери мердігер Juliet Marine Systems Америка армиясы үшін көрінбейтін катердің түптік типін жасады. Ол жоз, яғни елес атауын иемденді. Шапшаң жүзетін кеме су үстінде үн шығармайды, толқын тудырмайды, ал заманауи электроникасы жау радарына көрінбесте етеді. Ол үш экипаж мүшесіне есептелген. Дыбыс шығармайтын қабілеті және жан-жақтылығы оны шекара әскерінде қолдануға мүмкіндік береді. Сондай-ақ кеден қызметіне, мұнай платформаларына, аумақты күзетуге және сауда кемелерін қарақшылардан қорғауға пайдаланылады. Жост салмағы бірнеше тонналық қару-жарақтарды алып жүре алады. Дәстүрден инновацияға. Шекарашылар Қарой полигонында оқу-жаттығу жиынын өткізді. Шекара қызмет академиясының табалдырған жаңа тұрған курсанттар алғашқы сабақтарын жауға тойтарыс беру әдістерінен бастады. Шекара қызмет академиясына биыл қабылданған курсанттарға алдыңғы буын өкілдері мен офицерлер өз шеберліктерін паш етті. Алдымен тікұшақтармен ұшудың түрлі әдіс тәсілдері көрсетілді. Жау тылына өтіп белгіленген тапсырманы қалай орындау керектігі нақты іс-қимылдар арқылы жүзеге асты. Мұндай жиын өткізу дәстүрге айналған. Болашақта белсенді офицер болсын, жеке құраммен дұрыс жұмыс жасап, мемлекет шекараны берік күзетсін деген мақсатпен жеткізіліп отыр. Шекара қызметкерлеріне жануарлар да көмектеседі. Олар адамның адал досы деп танылған ісшіл иттер мен жеті қазынамыздың бірі саналатын жүйрік жылқылар. Оқу-жаттығу кешенде хайуанаттарды үйрететін алаңдар мен орталықтар бар. Мәселен, мына күшіктер қалашығында иттердің түрлі тұқымдары өсіріледі. Менің қолымдағы мына үш күшіктің нәсілі лабрадор деп аталады. Бұлардың туылғандарына бар жоғы 3 апта болған.
Шекарамызды күзететін талай ішшілеттер осы кинология бөлімінде күшік кезінен бапталып, шекарамызға аттандырылады. Курсанттарға атты манеж бөлімінде жылқыны қалай егеру қажеттігі көрсетілді. Шекарашылар таулы аймақтардағы күрделі жоталардан арғымақтардың көмегімен өтеді. Ол жерде автомобильдер бағындыра алмайды. Сол себептен де шекарашылар аттың құлағында ойнауы тиіс. Мемлекеттік шекарамыз өте үлкен. Қазақстанның әр түпкі-түпкі жерлерінің физика-географиялық жерлері әртүрлі. Сондықтан таулы жерлерде, құмды жерлерде бізде тек қана техникалық құралдар қолданбай, тағы да қызметтік жануарлар қолданады. Нақты ол қызметтік жылқылар. Қызметтік жылқылар әртүрлі болады, түрлерінің өздеріңіз білесіздер. Ол жаңағы мінетін жылқы, одан кейін тасымалдауға арналған жылқылар. Оның бәрі біздің мемлекет шекара күзетінде қолданып, жаңағы іске қосылып отырады. Болашақ шекарашы офицер міндетті түрде мына кешенді тосқауылдардан өте алуы тиіс. Бұл олардың өз арасында шекарашы кедергісі деп аталады. Ең әуелі бұзылған көпірден, сымдық кедергілерден өтіп, жау тылына шабуылды тапсырмаларын орындайды. Көрсетілім кезінде курсанттарға ерекше әсер еткенде осы жаттығу түрі болса керек. Қалай ату керек екен, қандай жерде қалай қолданылатын барлығын әдіс тәсілдерін үйретіп, бізге осы атыс алаңында бүгін көрсетті. Өзіме жақсы әсер алдым, және де келешекте өзімнің ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметінің академиясында өз ары қарай дамытсам деймін осы қасиеттерімді. Соны үйреніп, білікті бір маман офицер болып шығам деп ойлаймын. Курсанттар көрсетілім кезінде инженерлік құралдармен қалай жұмыс істеу керектігін де бақылады. Қай байланыс құралын қандай кезде қолдану қажет деген сұраққа жауап алды. Сонымен қоса, тәжірибе молайту мақсатында өзара байланысып та көрді. Оқу-жаттығу кешенінің атыс алаңында академия офицерлері қару-жарақтармен қалай жұмыс істеу керектігін көрсетті. Әккі офицерлердің тәжірибесін бақылаған курсанттар әлі талай шыңдарды бағындыратыны сөзсіз. Бірінші курс курсанттарына арналған көрсетілім жаттығулары аяқталды. Бүгінгі жаттығу курсанттарға қандай әсер қалдырды? Оны өздерінен сұрайық. Бүгінгі жаттығу саған қандай әсер қалдырды? Ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі академиясының бірінші курсанттар үшін көрсетілген мына жоба маған және басқа да курсанттар үшін үлкен әсер қалдырды. Алдағы келе жатқан 4 жылдық оқу курсына нық сеніммен дайынмын. Өзіме және басқа да курсанттарға үлкен сәттілік тілеймін. Бүгінгі осындай көңіл күйдегі курсанттар келесі жылдары өздері де басқа курсанттарға үйрететін болады. Ендеше жігіттерге тек қана сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, әскери салаға қатысты өздеріңізді толғандырған қандай да бір көкейге сауалдарыңыз болса, біздің тілшілер жауап іздеуге әрқашан дайын. Тәжірибелі маман көрермендер сұрауына жауап береді. Ендеше әскери заңгер кеңесіне құлақ түрейік. Келісім шарт бойынша қызмет етем деушілерге қандай талаптар қойылған? Қазақстан Республикасының әскери қызмет және әскери қызметшілердің мәртебесі туралы заңының 38-ші бабының талаптарына сәйкес, ол Қазақстан Республикасының азаматы болуы қажет және 16 жастан кіші болмауы қажет. Әскери лауазымға сәйкес арнайы әскери есепте болуы қажет және Қазақстан Республикасында мерзімдік әскери қызметті өткеруі міндет. Бүгінде әскери қызметтен қандай негізбен босатылады? Қазақстан Республикасының әскери қызмет және әскери қызметшілердің мәртебесі туралы заңының 26-шы бабының талаптарына сәйкес әскери қызметтің шақырылуы біткенде әскери дәрігерлік комиссия шешімімен әскери қызметке жарамсыз деп танылғанда келісім шарты біткен кезде. Әскери есепке қай категориядағы азаматтар алынбайды? Қазақстан Республикасының әскери қызмет және әскери қызметшілердің мәртебесі туралы заңының 15-ші бабында көрсетілген талаптарға сәйкес арнайы әскери есепте жоқ әйел кісілер және де заңмен босатылған әскери тұлғалар, бас бостандығынан айырылған және Қазақстан Республикасының аумағынан бөлек тұрған тұлғалар. Өткен апта қазақстандық әскерилер үшін осылай аяқталды. Алдағы аптаның бұдан да қызықты әрі мазмұнды бола түсеріне үмітім зор. Сіздермен бірге болған мен Мадияр Төлеген, эфирде қайта жүздескенше сау, саламатта болыңыздар.